Жарка нашық ренгтер, ұстамды қара түстер, асимметриялық тігіс, жейде көйлектер түрлі түсті терлер. Қазақстан Fashion Week сән апталығының дизайнерлері дәл осы үлгілерді 2016-2017 жылдың күз-қыс мезгілінде трендке айналады деп отыр. Сән осы мезгілде әртүрлі болуға шақырады, байыпты әрі жұмбақ болсаңыз да, ерекше әрі таңға жайып болсаңыз да. Дизайнер Лария Джакамбаева өзінің әріптестерінен қалмай жейде көйлектер топтамасына үлкен акцент қойып отыр. Судя по нашей коллекции, уникальность... Біздің топтамаға назар салсаңыздар, осы маусымның ерекшелігі әрбір бойжеткен өз гардеробын жейде көйлекпен толықтырған абзал. Бұл бірнеше маусым бойы must-have болып есептеледі. Біздің топтамамыз табиғи маталардан тігілген. Ол мақта және жүн. Танымал дизайнер Камила Курбани сән апталығында өзінің киімдер топтамасын ұсынбаса да әріптестерінің жұмыстарын тамашалап қайтты. Оның айтуы бойынша әрбір коллекциядан шығыстың нәзік ерекшелігі сезіліп тұрғандай. Я заметила, что... Өзім байқағанымдай, әрбір топтамадан шығыстың лебі сезіліп тұрды. Өзім трендтердің артынан қумаймын. Интуиция маған не десе, сол бағыт бойынша сән үлгілерін жарыққа шығарамын. Айта кетейін, күз-қыс коллекциясында киімдердегі принттер актуалды болып саналады. Үш күнге созылған сән апталығында байерлер өздеріне керектің бәрін тапты. Украина, Түркия және Қырғызстаннан келген дизайнерлер де өз топтамаларын таныстырып үлгерді. Әрине, сән индустриядан хабарыңыз болғаны дұрыс, алайда әр адам стиль мен моданы өз пайымдауы бойынша